ежелгі әлемнің ең бай қаласы ретінде танымал Вавилон, табысқа қажырлы еңбек, тәртіп және ақылды қаржылық тәжірибелер арқылы қол жеткізілгенін білдіреді. Кім болса да қандай жағдай болмасын, ұсынылған сабақтарды ұстана отырып қаржылық табысқа жете алады. Вавилонның ең бай адамы. Жеке қаржыны басқару мен байлық құру туралы классикалық кітап. Ежелгі Вавилонда өрбитін тәсілдер жиынтығы ретінде ұсынылған. Бұл әңгімелер арқылы кітап ақшаны басқару, байлық жинау, қаржылық тәуелсіздікке қол жеткізу бойынша кеңестер береді. Кітап қаржылық табыстың негізгі қағидаларына негізделген және олар қарапайым әрі түсінікті түрде баяндалады. Ал енді осы қағидаларға тереңірек тоқталайық. Бірінші, алдымен өзіңе төле. Бұл қағида қанша табыс тапқаныңызға қарамастан, әрдайым табысыңыздың кем дегенде 10%-ын үнемдеуге кеңес береді. Бұл әдетті құрып, уақыт өте келе байлық жинайсыз. Табысыңыз қанша болса да үнемдеуді бірінші орынға қойсаңыз, қаржылық қауіпсіздікке қол жеткізесіз. Кітап тұрақтылықтың маңыздылығын көрсетеді, өйткені жылдар бойы өте кішкентай сомалар айтарлықтай байлыққа айналады. Мысалы, егер сіз айына 100 мың теңге тапсаңыз, 10 мың теңгені үнемдеңіз. Мұны жалақы алған сәтте бөлек шотқа аудару арқылы оңай жасай аласыз. Бір жыл ішінде сіз ешқандай қосымша әрекетсіз 120 мың теңге үнемдейсіз. Бастапқыда бұл ақша аз сияқты көрінгенімен, уақыт өте келе айтарлықтай мөлшерге жетіп, инвестицияға немесе күтпеген жағдайларға көмек болады. Екінші, шығындарыңды бақыла, яғни өз мүмкіндігінен төмен өмір сүр. Көптеген адамдар өз табысын толығымен немесе одан да көп жұмсайды. Өйткені олар қажеттіліктер мен қалау арасындағы айырмашылықты білмейді. Бұл қағида сізге шығындарды бақылап, бюджет құрып, қажетсіз шығындардан арылуға кеңес береді. Өз мүмкіндігіңізден төмен өмір сүру, қаржылық қиындықтардан аулақ болуға және болашақ мақсаттарыңызға жету үшін үнемдеуге көмектеседі. Төмен өмір сүру қаржыңызды басқаруға, күтпеген шығындармен күресуге және ұзақ мерзімді қаржылық тұрақтылыққа қол жеткізуге мүмкіндік береді. Мысалы, бір адам айына 300 мың теңге табады, бірақ несие карталары арқылы 320 мың теңге жұмсайды. Олар тамақтану, ойын-сауық қызметтері немесе қажетсіз жазылымдарды қысқарта алады. Солай шығындарын 250 мың теңгеге дейін төмендетіп, 50 мың теңгені үнемдеуге немесе инвестициялауға жұмсайды. Уақыт өте келе бұл кішігірім өзгерістер қаржылық тәуелсіздікке жетелейді. Үшінші, ақшаны тиімді инвестициялау. Ақша жинау жеткіліксіз. Бай болу үшін оны инвестициялау керек. Дегенмен, жылдам байлыққа ұмтылудан гөрі сіз тұрақты табыс әкелетін қауіпсіз инвестицияларды таңдауыңыз керек. Ақшаңызды жұмыс ету арқылы сіз тұрақты табыс әкелетін кәсіпорындарға саласыз. Ол уақыт өте келе өседі. Бұл инвестициялар күрделене отырып айтарлықтай байлыққа айналады. Мысалы, миллион теңгені 0,1% мөлшерлемемен қарапайым жинақ шотында сақтағанның орнына, оны жылына 7-10% кіріс әкелетін нарықтық индекс қорына инвестициялаңыз. Уақыт өте келе 1 миллион теңге күрделі пайыздың арқасында айтарлықтай өседі. 20-30 жылдан кейін сіздің бастапқы инвестицияңыз әлде қайда артық болады. Тұрақты табыс көзін қалыптастыру керек. Төртінші, байлығыңды жоғалтудан сақта. Қауіпті инвестициялардан аулақ болу керек. Бұл қағида сіздің байлығыңызды қорғаудың, ақылды инвестициялар жасаудың және алаяқтықтан сақ болудың маңыздылығын көрсетеді. Жылдам табыс табуға уәде берген мүмкіндіктерге күмәнмен қарап, үлкен қаржылық шешімдер қабылдамас бұрын тәжірибелі адамдардан кеңес алу керек. Жылдам пайда әкелетін жоғары тәуекелді кәсіпорындарға тартылу оңай, бірақ көбінесе бұл схемалар сәтсіздікке ұшырайды. Ақылды инвестор тұрақтылық пен ұзақ мерзімді қауіпсіздікті болжамды пайдадан жоғары қояды. Мысалы, біреу айына 100% табыс әкелемін деген криптовалютаға инвестициялауды ойлауы мүмкін. Бірақ мұндай қауіпті кәсіпорындардан сақтану қажет. Оның орнына ақшаңызды мемлекеттік облигациялар немесе жылжымайтын мүлік сияқты тұрақты табыс әкелетін қауіпсіз инвестицияларға салыңыз. Мұндай сақтық байлығыңызды сақтап, жоғалтпай өсіруге мүмкіндік береді. Бесінші, тұратын жеріңді пайдалы инвестиция жаса. Үйіңді сатып ал. Кітап қаржылық қауіпсіздік үшін үй иесі болудың маңызды екенін айтады. Өйткені бұл сізді жалдау ақысын төлеуден құтқарады. Үй сатып алғанда сіз тұрақты шығынды активке айналдырасыз. Ол сізге ұзақ мерзімді қаржылық қауіпсіздік береді. Сонымен қатар, үй иесі болу тұрақтылық әкеледі. Өйткені жалдау ақысының өсуі немесе үй иелерінің қалауына байланысты өзгерістерге ұшырамайтын боласыз. Мысалы, егер сіз айына 150 мың теңге жалдау ақысын төлесеңіз, бұл ақша мәңгілікке кетеді, яғни ол сіздің қолыңызда қалмайды.
Ал егер сіз үй сатып алып, сол 150 мың теңгені ипотекаға төлесеңіз, біртіндеп үйдің меншікті капиталына ие боласыз. 20 жылдан кейін үй толығымен сіздің меншігіңізде болады, ал жалға беру сізге ештеңе қалдырмас еді. Үй иесі болу уақыт өте келе өмір сүру шығындарын үнемдеуге және құнды активке ие болуға мүмкіндік береді. 6. Болашақ табысты қамтамасыз ет. Зейнетке шығу және отбасыңды қорғау жоспарын жаса. Бұл қағида болашаққа жоспарлау және зейнеткерлікке шыққанда немесе төтенше жағдайларға тұрақты табысқа ие болудың маңыздылығын көрсетеді. Бұл зейнетақыға жарна төлеуді, сақтандыру сатып алуды немесе жылжымайтын мүлік сияқты басқа пассивті табыс көздерін құруды білдіруі мүмкін. Мақсат – өмірдің соңында қаржылық қауіпсіздікке ие болу және басқаларға тәуелді болмау. Бұл күтпеген жағдайлар орын алған жағдайда отбасыңызды қамтамасыз ету туралы. Мысалы, ақш-тағы адам зейнетақы шотына немесе басқа да инвестиция қорына салуы мүмкін. Осы шоттарға жүйелі түрде жарна төлеу арқылы олар зейнеткерлікке шыққанда табыс әкелетін айтарлықтай жинақ жасай алады. Өмірді сақтандыру отбасыңызды күтпеген өлім жағдайында қамтамасыз етеді. Мұндай проактивті қадамдар сізді қаржылық қауіпсіздікпен қамтамасыз етіп, жақындарыңызды болашақ қиындықтардан қорғайды. 7. және соңғы қағида – табысыңды арттыр. Дағдыларыңды үздіксіз дамыт. Байлығыңызды арттыру үшін табыс табу мүмкіндігіңізді үнемі арттыру қажет. Бұл одан әрі білім алу, жаңа дағдыларды үйрену немесе табысты адамдармен байланыс орнатуды қамтуы мүмкін. Өзіңізге инвестиция салу арқылы сізге жоғары жалақы төленетін жұмыс орындары немесе жаңа бизнес бастамаларына есік ашасыз. Сіздің дағдыларыңыз неғұрлым құнды болса, соғұрлым көп ақша таба аласыз. Бұл сізге байлықты тезірек өсіруге мүмкіндік береді. Мысалы, 300 мың теңге жалақы алатын әкімшілік көмекші жоба менеджменті курстарын өтіп, 450 мың теңге төлейтін менеджер лауазымына көше алады. Дағдыларын дамыту арқылы олар табыс табу мүмкіндігін арттырады. Сол сияқты, жаңа технологияларды үйрену, семинарларға қатысу немесе тәлімгерлік іздеу жоғары жалақы төлеуге мүмкіндік береді. Қаржылық жағдайыңызды жақсартады. Осылайша, атап өтілген 7 қағиданың барлығы байлықты құруға жан-жақты көзқарас жасайтынын түсіндіреміз. Бұл тек көбірек ақша табу емес, оны ақылмен басқару, қорғау және көбейту туралы болмақ. Вавилонның ең бай адамы уақытпен тексерілген нұсқаулық. Ол байлық құрудың негізгі қағидаларын үйретеді, және олар бүгінгі күнге дейін өзекті. Кітаптың негізгі ойы – егер үнемдеуге, инвестициялауға және өз мүмкіндігінен төмен өмір сүру тәртібін ұстансаңыз, байлық кез келген адамға қолжетімді. Әрбір тәмсіл оқырмандарға қаржылық сауаттылықтың, болашақты жоспарлаудың және ақшаны тиімді пайдаланудың маңыздылығын түсінуге көмектесетін практикалық кеңестер ұсынады. Осылайша достар, өздеріңіздің қаржылық болашақтарыңызды бақылауға алудың маңыздылығын түсініп, осы қағидаларды бүгіннен бастап қолданып, қаржылық жағдайларыңызды жақсартуды бастауды ұсынамын. Ол дегеніміз, табысыңыздың 10% үнемдеу немесе бюджет құру сияқты шағын қадамдардан басталады. Видеоны соңына дейін тамашалағандарыңызға рахмет. Келесіде көргіңіз келген кітапты комментарийға жаза кетіңіз. Және каналға тіркелуді ұмытпаңыз.